Бүгін білім саласы қызметкерлерінің облыстық тамыз кеңесі өтті. Оған аймақ басшысы Ерболы Қарашөкеев қатысты. Ұстаздары басқосуы оқу жүйесіндегі биылға жаңа шылдық білім берудегі цифрлық инновациялар тақырыбынан басталды. Сондай-ақ жиында үздік білім беру ұйымдары анықталып, білім саласының дамуына үлес қосқан педагогтар марапатталды. Толығырақ Гүлзат Сейдуллақызы айтып береді. Биылғы тамыз кеңесі панельді сессиямен ашылды. Яғни мұнда цифрлы білім беру жүйесінің ерекшеліктерімен жобалары таныстырылды. Кеңеске облыс басшысы Ербол Қаршыкеевтен бастап, өрлеу біліктілікті артыру ұлттық орталығы басқарма төрайымы, депутаттар мен басқарма басшылары және 500-ге жуық мұғалім қатысты. Ұстаздар жиынында басқарма басшысы білім саласындағы өткен жылғы жетістіктерді айтып, жаңа оқу жылындағы жаңашылдықтарды таныстырды. Облыс мектептерінің материалдық-техникалық базасын нығайтып, жаңа мектептер соғылып, апатты үш ауысымда оқу орнын тапшыруы бар мектептердің мәселесі лайықты шешімін табуда. Қазіргі кезде білім беруде мақсат жан-жақты білімді, өмір сүруге бейім, өзіндік ой талғамы, ой талғамы бар адамгершілігі жоғары қабілетті жеке тұлғаны қалыптастыру. Биылғы оқу жылында 12604 түлек мектеп бітірді. Оның ішінде 186 түлек алтын белгі сертификатын алса, 809 түлек мектепті үздік аттестатпен аяқтады. Биыл білім саласына 319,2 миллиард теңге бөлінеді. Бұл қаржы облыс бюджетінің 50%-нан асады. Сондықтан аймақ басшысы жауаптыларға бөлінген қаржыны тиімді пайдаланып, сапалы білім беруге айрықша назар аударуды тапсырды. Сондай-ақ Ербол Қарашөкеев білім беруді цифрландыру заман талабына сай қадам екендігін айтып, өңірде мемлекеттік мектептің барлығы интернет желісімен қамтылатындығын айтты. Саладағы инфрақұрылымды жетілдіру өте маңызды. Ағымдағы жылы 41 білім нысанының құрылысы жүргізуге қаржы қарастырылды. Бұған қоса 4,3 миллиард теңгеге 10 білім беру нысаны күрделі жөндеуден өтуде. Сондай-ақ білім беру мекемелерінің материалдық техникалық жабдықтарымен қамтамасыз етуге 1,9 миллиард теңге қарастырылды. Бұл жұмыстардың сапалы әрі мерзімде орындалуын білім және құрылыс басқармалары мен қала және аудан әкімдеріне тапсырады. Сонымен қатар кеңес барысында бірқатар педагогтар мен білім беру жүйесін дамыту мен жетілдіруге қосқан елеулі үлесі үшін Қазақстан Республикасы оқу ағарту министрлігі мен облыс әкімінің арнайы марапаттары табысталды. Ширек ғасырға жуық уақыт осы білім саласында жас ұрпаққа саналы білім сапалы тәрбие беруге аянбай еңбек етіп келе жатырмыз. Соның бір жарқын көрінісі бүгін Қазақстан Республикасы оқу ағарту министрлігінің білім беру ісінің құрметті қызметкері төс белгісі мен куәлігіне ие болып сондай қуанышты күйдеміз. Ал орта білім беретін үздік ұйым 2024 грантының иегері ретінде Меркі ауданындағы номер 39-шы мектеп гимназиясына 68 миллион теңгенің сертификаты тапсырылды. Колледждер лигасының женімпазы Жамбыл инновациялық жоғарғы колледжіне 10 миллион теңгенің сертификаты берілсе, білім беру ұйымдары қызметтерінің тиімділігін бағалау рейтингісінің нәтижесінде ең жоғары көрсеткішке ие болған 6 білім беру ұйымы түрлі номинациялармен марапатталып, ақшалай 1 миллион теңге сертификаттарға ие болды. Гүлзат Сейдуллақызы, Ғалымжан Есенбаев, Айқын Ақпарат.